Мұса пайғамбардың адам өлтіруі. Мұса өсет, ер жетет. Күндердің бір күнінде Исраил қауымы мен Перғауынның қауымының адамы ерегісіп қалады. Мұса барып Исраил қауымының адамына жақтасам деп, абайсызда Перғауынның адамын өлтіріп қояды. Бұл хабар сарайға жетеді. Перғауын Мұсаны ұстап әкеліңдер өлтіремін дейді. Перғауынға Мұса баяғыдан ұнамай жүрген. Бұл хабарды Мұсаға бірінші болып сарайдағы бір жанашырдан жеткізеді. Мұса сені өлтірейін деп жатыр, қаш деп. Мұса пайғамбар Мысырдан қашып кетеді. Біраз уақыт жүріп, Мәдиян деген елді мекенге келеді. Алыстан қарап тұрса, ол елді мекенде адамдар құдықтан су алып, малдарын суарып жатыр екен. Шет жағына қараса, екі қыз сол құдыққа қарап отыр. Мұса бәрі дұрыс екен деп қастарына барып, "Неге малдарын суармай жатсыңдар?" дейді. Сонда қыздар, "Негізі малға қарайтын біздің әкеміз ғой, бірақ қартайып қалды. Біз келіп су алайын деп едік, адам өте көп екен, біз олармен таласа алмаймыз" деді. "Қазір бәрі алып болсын, артынан аламыз" дейді. Сонда Мұса, "Онда мен сендерге көмектесейін" деп барып сол жерде таласып, суды алып, малдарын суарып береді. Қыздар риза болып үйіне қайтып кетеді. Мұса өз сапардан келген, шаршап тұр, қарны аш, азық-түлік жоқ. Қолын жайып Аллаға дұға етеді ғой, "Я Раббым, қазір сен маған қандай да бір жақсылық берсең, мен оған мұқтажбын" деп. Сөйтіп, дұғасын тілегеннен кейін ағаштың көлеңкесіне жатып ұйықтап қалады. Біраз уақыттан соң жаңа екі қыздың біреуі келіп Мұсаны оятады. "Сізді әкем шақырып жатыр, бізге көмектескеніңіздің ақысын берейін" деп жатыр дейді. Сөйтіп Мұса оянады, қыз тұрып, "Бірақ мен сіздің алдыңызда жүре алмаймын, мен сіздің артыңызда жүремін. Бұрылатын кездерде таспен лақтырып қай жерге бұрылу керек екенін көрсетіп отырамын" дейді. Бұл Құранда айтылған, қараңызшы, Мұсаның өзі таңғалып қалады, "Не деген тәрбие" деп. То есть әйел адам еркектің алдында емес, шетінде, қасында емес, артында жүру керек екен да. Сөйтіп Мұса үйге жетеді, оны тамақтандырады, әңгімелеседі, мән-жайды түсінеді. Сөйтіп әкесі, "Сен Перғауыннан қашып келе жатыр екенсің ғой, залымнан қашып келе жатыр екенсің, мен қыздарыма көмектесіпсің, барар жерің басар тауың жоқ, онда былай қылайық, мен саған жұмыс берейін, егер келіссең" дейді. Мұса кез келген ұсынысқа келісейін деп тұр ғой енді. "Егер келіссең, менің екі қызының біреуін әйел қылып ал, қалмал ретінде менің малдарымды 8 жыл бақыт берсең, былайша айтқанда енді шаруашылығымды жүргізіп берсең, енді өзі қартайып қалған ғой, сол қалың мал болады, жатар жерің бар, ішетін тамағың бар" дейді. Сөйтіп Мұса келіседі. Қараңызшы, Алла Мұсаның бір дұғасынан кейін өмірін күрт өзгертіп жіберді. "Я Раббым, сен маған қандай да жақсылық берсең, мен оған мұқтажмын" деді. Алла оған жататын жер берді, ішетін тамағын берді, жасайтын жұмысын берді, қасына әйелін берді, жалпы бүкіл жағдайын жасап берді. Қазір өміріңізде бір қиындықтар, сынақтар болып жатса, осы дұғаны тілеңіз. Мұса пайғамбардікіндей өміріңіз бір сәтте өзгеруі мүмкін.